жылой ауданы ақкүйістоғай ауылдық округіндегі нөмір он үшінші кітапханада коворкинг орталық ашылды рухани жаңғыру бағдарламасы аясында қолға алынған жаңа жобаның ашылу салтанатына ауыл тұрғындары мен жастар қатысты коворкинг орталығы мен кітапхананың материалдық техникалық базасын жаңартуға аудандық бюджеттен қаржы бөлінген оған бес тана компьютер проректор экран өзгеде де қажетті жабдықтар алынған енді кітапхана келген оқырман коворкинг орталығында интернетті еркін пайдаланады балалар қызықты ертегілер оқып шашка шахмат ойнайды сондай ақ орталықта қызықты іс шаралар сайыстар пікір алмасулар ұйымдастырылады қазір ауданда 206045 кітап қоры ал коворкинг орталығында 8480 кітап қоры бар аталған орталықта 2 маман қызмет жасайды Тайта кетейін нұр партиясының жаңа жобасы отандық кітапханаларды заманауи білім орталықтары ретінде қайта құруда яғни аңғай онлайн кітапхана жүйесін қалыптастырып еліміздегі барлық кітап қорын электронды форматқа көшіруді көздейді